Америкалық әскери кеме Солтүстік Кореяға өзінің айбынын көрсету үшін Корея түбегі маңында жаттығуды бастады. Маневрлар Оңтүстік Корея әскерилерінің қатысуымен өтіп жатыр. Ядролық двигателі бар Рональд Рейган ақш теңіз күштерінің Азиядағы ең ірі кемесі. Бортында 5000 матросы бар эсминецтің палубасынан F-18 ұшақтары 90 мәрте аспанға көтерілген. Солтүстік Корея бұл жаттығуды соғысқа дайындық деп атады. Айта кетейін, бұл күндері Сеулде Жапония, ақш және Оңтүстік Корея өкілдері бас қосып, Пхеньянға қарсы дипломатиялық тәсілдерді күшейту мәселесін талқылап жатыр.